Астанада апат. Экспо 2017 аумағындағы құрылыс бөлігі опырылып түсті. Бұл жайында Қазтенгриньюз.кз сайты жазды. Алып ғимараттың қабырғалары сөгіліп, бір бөлігінің қопарыла құлау себебі әлі де анықталу үстінде. Куәгерлердің айтуынша, BI Group компаниясы салып жатқан аса сапалы құрылыс нысанының апатты жағдайға тап болуы алғашқы жауған қардың салмағын көтер алмағандығынан болса керек. Ал өз сөзінде Астана Экспо 2017 ұлттық қоры акционерлік қоғамының байланыс департаментінің директоры Сергей Куянов, бұл бүгін бірнеше сағат бұрын болып отырған жағдай, себептерін әзірше білмеймін деп отыр. Оның айтуынша, ұлттық компаниядағылар ғимаратты әзірше пайдалануға қабылдамағандықтан бұл мәселені енді мердігерлер өз қаражатына қайта қалпына келтіруі тиіс. Қазір апаттан зардап шеккен бір жұмысшы Астана қалалық ауруханасында жатыр.